Сәлем, достар! Ал бізде 12-ші пранк. Тамадаға хабарласып, қудыртып көрейік. Қызықтың бәрі соңында. Кеттік. Алло. Да, да. Саламатсыз ба? Ау, Саламатсыз ба, Сайран бар ма? Кім? Сайран. Сайран. Сайран неде ғой? Военкомат кеткен саған. Сіз кім боласыз? Не, сол, мен сол ағасы ғой. Сіз той жүргізбейсіз ба? Жүргіземін мен, сол Сайранның ұстазым мен ғой. А, есіміңіз кім? Ержан ғой, Ержан. Ержан? Аха. Ержан, не ғой, тыныш жерге кетіп қаласыз бір 5 минутқа? Мен сізге бір важный нәрсе айтайын деп тұрмын. Айта беріңіз, айт, қазір. Айта беріңіз. А, не ғой, менде бір 29-ына бір той болып тұр, жүргізіп бере аласыз ба? Жүргіземін? Иә. Закрытый вечеринка. Иә, айта беріңіз. Жақсы ақша көтеріп алуға возможность, 5000 доллар берейін деп жатырмын. 5000 доллар дейсіз ба? Иә, Қанша кәдімгі. екенін білмейді екенмін, әйтеуір берсеңіз болды ғой, әйтеуір басқара кел. Жоқ, сіз кәдімгі той басқаратын адамсыз ба? Иә, той басқарамыз ғой. Тойымызды да басқарамыз, басқасын да басқарамыз. Әйтеуір басқаратын нәрсе болса, басқара береді ғой әйтеуір. Айта беріңіз. Не ғой, америкадан актерлар келейін деп жатыр, Бразерстің актерлары, естіп пе едіңіз? Естуім жоқ, айта беріңіз. Короче, негрлер ғой. Иә, не негрлер болса? А, сол негрлермен бүйтесіз да, короче, сосын үстіңізге, короче, трусыңызды ұмытып кетпеңіз, иә. Түсінбедім, үстіне трусы кигенбіз. А, мен қайтадан түсіндіру Дұрыстап айтыңызшы, сіз қайда Мен сол боласыз? түсіндірмеппін ғой, мен түсіндірмеппін. Бұл той бар ғой, баняның ішінде болады. Баня? Иә. Баняның ішінде деген несі? Кәдімгі баняның ішінде ме? Иә, баняның ішінде болады 29. Енді басқа қайда шақырамын? Олар бүкіл жерде карантин, митинг болып отыр ғой. А, мақұл, мақұл, жарайды, баняның ішінде осы болыпты. Неме, кәдімгі той ма сонда? Баняның ішінде костюм шалбармен жүре ма бәрі? Бәрі жалаңаш жүреді, сіз трусимен жүресіз ғой. Ол қалай болады екен, трусимен деген? Ақшасы нормальный ғой енді, 5000 доллар кім береді сізге? 5000 доллар дейсіз. Енді мына жағы Сайран екеуміз барсақ, бірге болмай ма? Бірге барсақ хотя бы. И бірге барсаңыз, вообще күшті негізінде, каждыйыңызға 5-5 мың доллардан. Онда бүйтеміз: сіз ойын ойнатасыз ғой. Сосын ойын ойнатқан кезде жеңген адамға приз вручать етесіз ғой. Приз, мақұл, вручать етсеміз ғой енді. Не приз, қандай приз болады деген сияқты. Приз, короче, сіз. М? Алло? Да. Приз сіз боласыз. Жеңген жаңағы негрді, негр сіздің қолыңыздан ұстап, парилкаға алып кетеді, сол жақта. Не сол жақта? Не, қолымнан ұстап алып қайда алып кетеді? Алло? Парилканың ішінде. Не үшін алып кетеді? Енді жеңді ғой ол, сол жеңген үшін сізбен жатады да бірге. Аулысы ба? Жатқан емес, қуасы. Енді 5000 доллар сол үшін ғой енді. Бұл Бразерстің актерлары ғой енді, олар не істейді басқа? Е, жаңа Сайранның өзімен сөйлесесіз бе сіз? Может, Сайранның өзімен Жоқ, сіз керексіз маған. Мен керекпін ба? Иә, жақсылап қанағаттандырып берсеңіз жаңағы негрді. Қуасыз ба? Не айтып отырсыз сіз? Жаңағы не, Сайранның өзімен сөйлесіңізші қазір. Сайран келеді, Сайранға көрейін. Ол кетті ғой, бітті, армияға. Қайда кетті жаңа, военкоматына. Кім? Сайран. Дұрыс, жоқ, келеді ғой енді военкоматқа дедім ғой. Ата, сөйлесіңізші. Ау? Алло. Да. Е, балам, енді один раз не пидорас, енді көресіз. Енді Е, кім, ойнап тұрсыздар ма? Енді көре сал, негр деген жақсы дейді ғой негізінде. Алло? Алло.